байдың өмірі. Жұмысымның барлығын бітірдім да. Ассалаумағалейкум достар, қалдарың қалай? Сендермен бүгін мен Шрейзи. Біздің келіспегенімізде 3 күн болды достар. 3 күн ойлаңдаршы достар. Бүгін достар бай мен кедейдің өмірін көретін боласыңдар. Әрине мен байлмын достар. Өйткені менің тұрып жатқан үйімді қараңдар, сендер қазір шок боласыңдар. Қараңдаршы. Менің тұрып жатқан үйім мынандай изумруд қана жерде, мына жерде дейтін самолет, ана мына және мен жатқан новостройка үйім соғылып жатыр. Көрдіңдер ме? Жеткелдің барлығы жұмыс жасап жүр. Так, достар, ойлаңдаршы, бірақ кедей қақта мен мана әлі үйінде ұйықтап жатыр ма? Достар, қазір мен бірінші яғни кедейге барайын, сосын яғни өзімді сендерге үйімді таныстыратын боламын. Так, мына жерден шығып кетеміз. Так, сәлем қалайсыңдар? Так, фуй, сасып жатқан несе, балшық нені дұрыстап үй соқпайды. Фуй, блин, ойбай, фу. Тұршы, кедей тұр. Фу, сасып атқан ес, не істеп сағасың мына жерді? Кедей тұр, бер шық. Ұрма, қайсың ау? Қалай ұрма? Болды, шық тұз. Басеке, сіз не себепсіз менің үйімде? Басеке. Үйімді тазаламап едім ғой, Басеке. Фу, үстіңде тазаламаған сияқтысың, үстің барлық сасып атыр ғой. Бер шықшы, жұмыс істеп ұйықтап қап едім ғой, кешіңіз, Басеке. Ауыш какой? Ұйықтаған? Ойлаң, Басеке, қараш, сен дейді маған қараш. Красавчиксіз ше. Көтке кірмеш жүрші. Мен үйімді сен соғып атыр едің ғой. Көтке кіріп атқан жоқпын, шынымен айтып атырмын. Ойбай, кешіріңіз. Мұна үй не болып атыр? Сен неде ақ ұйықтап атсың? Мен үйім қысқа дейін керек қой мынау дейтін жынысың ба сен? Қысқа дейін болғанда дейтін, әлі қыс болған жоқ қой, Басеке қазір. Лесі ба? Басеке, бұл дейтін, короче, мынау ма? Канализация әлі соғылмаған ба сонда? Жоқ. Бұны соққан кезде, короче, жаңа дейтін соғып атқанымыз ғой. Сөйттік та бір апа, жоқ, мына жерден бір апа шығып қалыпта, сосын өзі заттар шығарып баратыр екен. Жедел апа ғой, сосын көмектесіп арман қарай үйіне шығарып барып едім. Мен үйіме тығып тамақ. Жоқ, ұйықтаған жоқпын. Енді жасап бітіп жатыр едім, содан кейін тұрып та, ана жетелдер тұрып та айтты маған. Не дейді олар? Маған, короче. Олар, короче. Сәлем, қалайсыңдар? Дегеннен басқа драма айтқан жоқ. Тоқташ, мынау не істеді мынау дейтін, не істеп жүр вообще дейтін, не істеп жатсыңдар сендер, айтшы соны, не істеп жатсыңдар сендер? Біз канализация салып жатырық, басқа кім бар? Сен қысыла бермесең, аны өзі айтсын. Өзі айтсын ба? Жарайды, жетелі, не подойди. Айта беріңіз, Басеке. Тыңдашы, мынау сендерге қысылық ана қар, короче, мына сендер тез жүрген жоқ па сендерге, барлығы жақсы ма? Қайсы, мынау ма? Дәл сол, осы. Бұл кедей бізге істей алады ғой, ешак басар ол бұл. Болды, түспе, жүр, болды. Все, үйді тез соғып бітірет шығарсың, все, мен видео сөз жүрмін, айтпақшы, жүр. Жақсы, Басеке, сау бол, жаным сол, мені күдім деді. Кетей, не дейді? Көршілер, байдың өмір осы әр... Тоқташы, мен видео сүріп атқан шығар, мен не тығылып қоймадың ғой маған дейтін. Болды, кешіріңіз. Мені өшіп тұрам ғой мен. Сөйтіп тұр. Короче, достар, ойлаңдаршы, мынау менің вертолет. Сен түсінбейсің ба, мен видео сүріп атырмын. Мен ішіне істеп атқан жоқпын, Басеке. Болды, видеосы әке камераңызы бер. Бермейме. Ауылдың әкім болып кетесіз. Тағы сасып кетер. Короче, достар, ойлаңдаршы, мынау менің яғни өзімнің жеке вертолетім. Қандыршы, отыршы, давай, мен айда давай. Апарып тұрсам мен, давай, отыр. Сіз вертолетіңіз ба не мынау? Топас, сен күнде айдап жүрсің ғой, давай, отыр. Апарып тұрсам мені. Ойбай. Давай, все, давай, жүргіз. Достар, бұл менің водителім, достар, яғни бұл енді кедей болса самолеттар күшті жүргізеді, бұл қақтан үйреніп алған білмеймін әйтеуір. Давай, уш. Мен дейтін күшті жүргізем ғой, Басеке, менен артық таппайсыз. Қарандар, давай, бұл осы ауылда аралап шығайықшы, жүрші. Қаранса көрінер ма, сол менің осындай жеке вертолетім бар, осындай қарандар. Достар, сендерге ұнайтыны яғын ойлаймын. Так, все, араласай. Все, достар, жаймен жүр. Все, болды, апарып ташы, көрген шығар, болды. Апарып ташы, қайта орнына. Болды, Басеке, болды, қазір үйіңізге. Достар, яғни, бұның жеке, ойлаңдаршы, достар, прям жеке менің вертолетім, достар, ойлаңдаршы, жеке вертолетім. Сен дейді, не істеп жатсың, дұрыстап түсірсей?
Болды сүрем ғой. Кешіріңіз, мен үйіме түсіп кетті ғой мынау. Мә адам ерсі деп, болды, кетші бар. Болды, Басеке, кешіріңіз, өзім жөндеп берем, я ма? Түсі беріңіз, Басеке. Қалай жүргізеді мен білмеймін ғана жүргізуді. Өлем қазір. Жарылады қазір мынау. Ё-майо, ақшам кетті дейсің ғой менің, в общем, я. Ладно, ақша ғой, ақша келеді, кетеді, жарайды. Короче, достар, менің жүрім. Так, достар, бұл жақта менің өзімнің, бұл менің үйім. Басеке. Ау. Жүрсеңізші, мен сізге тамақ берейін, үйге кішкене қолды не істесеңізші. Жоқ, кірмеймін, жүр, короче, сен жүр, мен таныстыр, жүр. Жоқ, үйіме қонақ болып келсеңізші. Жүр, мен үйімде таныстыр, кір. Мен сөйлемеймін, сен таныстыр үйімде, давай. Мен таныстыруым керек па? Сіз влог түсіріп жатыр екенсіз ғой. Иә. Құрметті көрермендер, мынау біздің Байекенің жаным сал Байекен. Үйтпеш, дұрысып. Болды. Давай. Әкім көре ма бұны? Әкім несі жынсы ба я, бұл түсір. Білмеймін, әкім көре ме? Подписчиктерін көре ма? Я, солар көреді. Қойшы подписчиктер. Давайте видеоға лайк бассаңыздаршы. Байеке дейтін керемет адам ғой. Мына Байеке мынандайға қалай лайкты аяйсыздар, мынандай красавчика. Мен салсам тиіп алатын едім осыған ше. Ойба, онда керек емес. Короче, бұл біздің енді жүгіретін мынандай, өзің білесіңдер, мынаны 1 миллион алған, мынау дейтін тоже гантель, короче. Ой. Болды, қойып сен бар жүрген, давай шық төбеге қарай. Болды, үйіме кірмей ақ қойшы, сен кірмей ақ қойшы. Қырш. Неге? Сол. Мен Байеке жуынып алайыншы кішкене болсын, маған не беретін шығарсыз, Давай, жуына берші. Жуына бер. Короче, достар, өзің көріп тұрғанда, яғни байдың өмірі осындай сыр. Ойлашы, мен жеке вертолетім бар, оны даже буст Құдайым, кетіп қалдым мен жерден. Мына жақтан дауыс шығып тұр ғой, нан дейді, неме бере? Тошка, Мынау жынды болған ба? Короче, достар, өзен көргенде байдың өмірі осындай, достар. Все, ендеше біз кедейдің өміріне қарай кеттік. Кедейдің өмірі. Видеоны лайк басып кетіңдер. Әлі ұстап атыр ма? Қылмазан да алатқан не қайсың ұрва? Басеке, ұрмаңыз, өлем мен қазір. Топас. Не ұстап атсың сен, не? Енді шаршағасың. Күнің уақытында. Түскі уақыт болды ғой дейтін, төс болды ғой, тал түс болды. Не ұстай бересің, құлас емайо, түрің қарашы, ешек басына, кедейлер жек көрем әпше бар ғой, сасың. Қызылға ойғапты көт, не қарамай өзі қып-қызыл болып, немен қызылға ойғапсың, Басеке, кешіріңші мен. Байқамай қалдым, ұйықтап қалыппын ғой, қалай байқамайсың, үйің мынау не шіріп атыр, фу, мынау сесе. Фу емес, нормально ғой, не болды? Мынау, есікті дедің, есік дейтін. Не есік? Немене адам мынандай қылып есік жасай ма, мынандай қылып? Жасап отырық қой, енді өмір сүріп қойып көзделіп кетпесеңіз, ондай болмайды ғой, мен дейтін қазір келем. Болды, Басеке, сіздікі дұрыс, қате болса да дұрыс. Ауызы қисық болса да байдың баласы сөйлесін деген әңгіме бар ғой. Жүрсің, жұмысқа қайта айтпақшы. Ойба, ұмытып кеттім, қазір барам. Болды, қазір барам. Көріңіз кеп тұрмай, сиіп алайын. Бара беріңіз, сиіп алайын. Ема, жүрсің, сен күтем ба мен? Болды, қазір бір секунд, деймін болды. Сіз бара тұрыңыз. Ерматемешка, өлдіртсең, сенен басқа адам кетпесін менде. Болды, білем ғой, сіз байсыз ғой, сізде бәрі бар. Болды, Басеке, болды, бара беріңізші, қазір барам. Сөйтпейсің ба? Бәріңе сәлем достар. Басеке, сізді күшті деймін, сіз бай деймін. Басқаша естеген жоқпын ба? Жоқ. Басқа естінбейді. Құлағын тазаласың. Бәріңе сәлем достар, қалдарың қалай? Тағы достар, яғни бұл қазір бізде, яғни кедейдің өмірі. Өзің көріп тұрғандай таң атпай ұрсып шығады ғой, маған бар ғой. Так,
өзімнің тіптен жұмыстан болдың ба айбай ұрған несі арттан ұрған несі ұруға болмайды ғой арттан сен дейтін айтпақшы алдында дейтін менің мынаны сындырып тастадың мына қашан жөндейсің жөндеп беремін деп едің ғой иә әлі өртеніп жатыр мынау мен емес қой өзіңіз ғой көйлекті айдай алмай құлатып оны айбай мен айбай мен иә болды иә сен ғой мойындайсың ғой иә мойындаймын иә мен мойындап кетсейші сөйтпесе давай жасай мынау не мынау вообще мынау дым бітірмеген бітіріп жатырмық қой енді бір-ақ сағат болды ғой бастаған ұрыспа сен жарайды жарты күн болды ғой енді кеше ғана бастадық қой қарасаңыз уже біз фундамент бәрін істеп тастадық қой уже канализация қазып жатырмық мына жерде қараң сен бір күнде бітіремін деген жоқсың ба алдында мен бір ай дедім мен өлтіріп тастайын ба или бір ай дедім ғой мен дейді какой бір күн скорость емес болды иә сіздікі дұрыс болды кешіріңізші мені сіздікі дұрыс иә дұрыс сіздікі кстати жителдер айтып береді біздің ақшамыз қашан береді дейді мынау ма айтып жатқан сен ғой айтып жатқан тыныш болды ақша сұрамай ақ қойыңдаршы көзінше иә жетел айтады біздің ақшамыз көп біздің ақшамыз то есть біздің ақшамызды көп береді бірдеңе анау мынау дейді шетелдер енді сөйтіп айтып жатыр ма ой молодец сөйтіп мақтап жүрсеңдер жақсы көреді ғой бұлар дейтін иә шынымен де біз сізді жақсы көреміз ғой бәсеке сіз дейтін бізге күнде сағат сайын ақша бересіз еще туалетке кіргізіп бірдеңе бересіз бірақ оны айтпаймын болды көтке нені айтып жатыр туалетке кірді деп ойбай бәсеке болды мен ештеңе естіген жоқпын давай болды берге жасаймын не болды не жасаймын мен материалдар қалмаған ғой мен көзімше қазшы материалдар қалмаған ғой айбай қатын табамын мен туған несі тусай айбай туам сен бар ма жаймен бірдеңені алып қашшы бізге мынауыңыз болмайды ғой басеке мынауыңыз не ой дұрысын бермейсіз ба дейтін қасы ішінде мынау түсінбейді ғой тупой ойбай көрінер болсаң бай яғни кедейдің өмірі осылай өтеді ұнамайды маған бар ғой кедей болып жүрсең вообще сендер давай қаз ойбай сендерге ұнай ма кедей болып өмір сүрсең жазып кетіңдерші комментарияға если кедей болған болсаңдар сізге емес жай сізді мақтап жатқаным ғой біздің басеке бай ол күшті өмір сүреді ол дейтін бізге ақшаны күнде береді қайырымдылық жасайды деп ше күнде дейтін қыздарға бармайды оны лақтырып жатсың мусор лақтырмасаңызшы ондай болмайды ғой бұл жерде ондай лақтыруға ұялмайсың просто қалтамда қалып кеткен ғой просто осы жерге лақтырайын дедім ойбай ой бестеңе лақтырсаңыз соны артынан жүгіріп кетесіз де жасайын болды жұмысты барыңызшы болды басымды ауыртпай құр че-то жұмыстан шығарып жіберу болмайды мынау короче достар көрдіңдер ғой мен жұмыстан шығарып жібергісі келеді ғой мал еще айлық бермейді топас мұртын қарашы сақалын қарашы черт не деп жатсың ана жақта айтып жатырмын мен видео түсіріп жатқанмын ғой біздің байге күнде ақша береді бай үйі керемет қойшы сен видео түсіресің ба не сақалы жарасады подписчиктерің айтсайшы енді мен кішкене мақтап қалай кеттік сен видео түсіретін болсаң кеттік онда мен үйімді көрсетейін саған жүр үйіңізде не істейді олар керегі жоқ ойбай үйіңіз керек сіздің сіздің үйіңіз отбасылармен бірге көрейік деп жатқаным ғой түсіріп жатсың ба мені иә түсіріп жатырмын әкім болып кетемін ғой мен ертең әкімніз сіз дейтін ештеңе ауылдың әкімі боламын ғой мен әкім болайын ба жоқ қолдайсыздар ма айбай бәрі қолдайды сізге дауыс береді подписчиктерің көп сияқты ғой сенің подписчиктерің ба иә 5-ақ штук бар так 5 штуктың өзі нормально ғой кеттік жүр үйімді көрсейін подписчиктерін көрсет короче мынау менің үйім мынау менің тренажерный залым алдында сен ана жерде ұтып кеткенсің мына тренажер залды еш жақпас тренажер залың саған не керек болды бәрібір жасамайсың ғой не деп ойнамайды
мал качоксыз ғой сіз качоксыз ғой качок маз бір удан құлап тастадыңыз ғой бүйтпің сындырып тастадыңыз ғой мен сындыра алмаймын қараңызшы мысалға қара ура көрдіңіз айбай қолым ауырып қалды менің көп сөйлейсің сен өтірік істейтін сияқтысың бәрі. Блин, короче достар, өздерің көріп тұрғанда, яғни бүгін видео осындай, кедейдің өмірі дейтін осындай айбай қиын достар. Так достар, егер сендерге байдың өмірі ұнады ма, әйтпесе кедейдің өмірі ұнады ма, сразу комментарий жазып кетіңіз достар. Айбай мынау дейтін кәдімгідей шақпас. Короче, осымен видеомды жақтаймын. Сендермен баға бүгін мен және лайк басып ұнатып ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.